Мына базарға келдік қой кеше. Бұл Потидан келіп тұрғандар ма? Сатылып базар ғой бұл да. Алды полный соғылған екен. Алды соғылған. Қарамаймыз деп қой. Потидан келіп Красныйға кіріп тұрғандар емес пе? Сондайлар да бар ғой бұл жерде. Удар болған. Алты соғылған, крышадан удар болған деп жатыр. Микрофон зарядкаленбей қалған. Майысып қалыпты. Таптық, не көріп қалдыңдар? Бәкебай. Анда компьютерде қарағанда, Иә. Не, капот болды тек? иә, иә. Енді қарасақ, мына екі крыло боялған, көрініп тұр, сарлы сарғыш болып тұр да. Екі крылосы да боялған. Енді ол айтсақ, Америкада басқа жерде болған дейді да. Ол жаңағы сатылып кеткеннен кейін болған болып тұр ғой. Жоқ, Значит. оған дейін екі история болуы мүмкін да. Бір историясы ғана бар да, ана платный Карфакспен қарау керек ол үшін. Бар Қалған ма ол, жерлері ашық па жақсы. сенде? Енді. А? Платный ашық па? Жоқ, ақша төлеу керек оған. Жоқ, көрініп тұр ғой, түсінікті болып тұр ғой машина. А, иә, иә. Иә, Крылосы сары болып тұр, көрініп тұр. Жалпы жақсы машина негізі. Салондары атты ғой 8700. бірақ. Күш. Мінекей. Вин-код қарасаңыздар болады. Вин-кодта екі крыло көрсетілмеген болып тұр ғой сонда. Енді бұны қайтеміз енді? Сонда бағасын неге 8,7 деп айқайлатып қойған? Оның несі? 11,5 сұрап тұрғандар бар. Бұл енді не емес қой, бағанағы ол су болған үшін арзан болды ғой. История суға батқан машина ғой. Мен ар жағынан көрдім 6700, 7200 машиналарын. Енді сондай сонда жобадағы мына Суға суға кеткен батқандар машина ғой олар, иә. Суға батқан ол қиын ғой сату негізі. Рисковать етіп аласың да. Қарайсың, конечно, шіріктерін қарайсың. А мінуге алса ала беруге болады ғой. Енді Иә, сатам деп емес, мінемін деп алса. Болады ғой, иә. Алды ғой енді қазақтар, алады ғой жалпы. Бағасы түседі да, арзандау аласың да. Мынаны сипап жіберші, 7700 деп тұрғанды. Бәке, болмайды анау, иә? Иә. Көріп тұр ғой, ол болмайды. Алды соғылған мынаның, иә. Көреді ғой ертең адамдар. Алды соғылған. Алты соғылған іске. Ана көкті көрейік жаңа екіншісін. Ай, Қай машина қарап жатсың? Мына мынаны Camry. жаңа қарағанбыз. Мынау бүкіл авто Кавказтан болады ау деген екі ақ машина шықты, жаңа ақпен осы ғана. Бізге ұнаған да. А, Бағалары 11-12 сұрап тұрғанда олар керегі жоқ бір. Бізге құлаққа қонымды деген баға, соғылмаған, қатты деген осы екі вариант. Бізде Ақ ұнамай бюджетке қалды. байланысты. Иә. Иә. Ақ ұнамай қалды, мына қараймыз. Фарлар оригинал. Қазір тағы тексеретін боламыз қазір. Капотты бояған, второй окрас берген сияқты, қазір қараймыз. Свежий қылу үшін де бір бояп шығуы мүмкін ғой. Мына 9500 сұрап тұр. 2017 жылғы 50 миль дей ма? Тек қана 50 миль? 65 миль? 65 миль ғана. Аз жүрген пробег мынаның. Аз жүрісі аз. Я мынау да мына екеуі екі түрлі болып көрініп тұр мына қарашы. Екеуі. Мына нені ауыстырған сияқты. Бамперді ауыстырған ба? Сөйлеп жүр, сөйлеп Мына жүр. мына крыло ғой повреждение болған. Осы жерде шпатлевка бар. Есікке переход берген, ана есікке де беріп тастапты. Жаңа вин-кодта көрсетілген солай ма? Е, Кек көрдіңіз ба? Міне герметиктерін бәрі заводской мынандай болады. Артық герметик жоқ көрдіңіз, сыртқа шықпайды. Сосын анау жағын қарайсыз, ол да өзінікі міне. Мына мен- Енді мотор жақсы екен Мен көрініп тұр. басынан да айтуды ұмытып Пробег аз кеттім ғой. ғой. Бізге Атыраудан Екінші класс. келген Анау артқы болатын крыло. Бердақ дейтін ағамыз Камри қарауға келді. Камри 50-55. Короче, задний крылодан удар историясы. Ыңғайлы. Бірақ мыналарға переход қараймын беріп деп жүрген ниеттеніп бері келді. шығу үшін ше. Соған қазір мінекей Мына жақтарда Камрилерді шпатлевка бастап аз, қарап бірақ жүрген крылода жоқ жайымыз. даже. Ана есікте де Ұнаса, чуть-чуть бар. аламыз, бізбен бірге болыңыздар. Соңына дейін көрсетемін ғой. Пробег Бұйыртса, тоже Құдай қаласа. хороший, да. Қыздырып қарау керек пе? Кім, Бәке, өзің отырып за? Не болды? Ұсынатын көлік болып тұр ғой. Шұқылап кеттің ғой. Майын қарадың ба? Мен қарадым, Шемішкі иә. май болып тұр ма? Жақсы майы. Ә, қыздырайын деп жатыр. Қыздырған сәтінен бастап көрейік. А, андай керек. Қыздыратын керек. Қыздыратын керек. Осы жағынан қара, алып тұрасыз. Неге, неге? Осы жақ родной да краскасы. А мына жағы не? Боялған. Мына жағы боялған да? А, бұл машинаны 9,5 мың доллар сұрап тұр. 2017 жылғы, жаңа айттым. А, оның енді түсіретін бағасы болады ғой. Көреміз қазір, қыздырып қарауға. Мына аккумуляторды қыздыратын. Ну, свежий приборларын көрініп алып тұрсыз ба? келген. Салон свежий. Пробег аздау, уже көрініп тұр да, бәрі жылымен өзі беріп тұрады разница. Тап таза мысалы үшін. Тап таза дейсің. Алып келді мінекей қыздыратын. Қыздырып қарайық қазір моторын. Давай, давай, көрсетсін. Міне, мынандай менен арбаға салып бәрін цехке Танкты дайындап талдыруға қойыпты. Болады ғой мынамен де. Соны айтамын. Кілт бар ма аузында? Мынандай кішкентай приборлар болатын еді, неғып аккумулятормен жасап жатыр. Ключ он забрал, да? Салон панельдерін көрсетіп жіберейін. Мінекей, тап таза деп мақтап жатқан салон Сәбеке. Панель. Так, ішкі артқы жағынан көрсетейін. Бұл қап қара емес, көгілдір екен, көкшіл түс екен, қара көк. Мінекей, дауысы. Так, дауысы не болып тұр қазір? Қызған бойы бар қазір, кішкене тыңдайық. Иә, капотқа второй окраска берген или новый капот салып жүрген. Басқа информация керек, информация, Бекой. Информация алатын адам шығады ғой жекеге, сол кезде айтамыз. Қызық информацияларды сол кезде айтамыз ау. Жоқ, жасырмай айта бер, несін жасырасың оны дейтін информацияларды. Машина халыққа, біз сол үшін қызмет көрсетіп жатырмық, бәке, соны ұмытпаңыз. Сұрақтар болса, жауап береміз, сұрақтар болса. Айта бер, айта бер, сұрақ содан туындайды, айтылғаннан кейін, айтылған соң туындайды. Сөз жоқ машинаға, сөз жоқ. Муа, машина. Да, солай ма, шынымен де ма? Машина сондай, ал әңгімеге тартайық халықты. А, ал машина муа болып тұр дейді ал. 73 мың ғана жүрген екен. Ең аз жүрген машина осы ау осы жерде. Пробег жағынан, иә. Іші де таза ғой? Таза, иә. Е, бағасын да, бағасын келістіру керек, иә, солай ма? Оны камерада айтпаймын, сізге өзіңізге айтамын да оны. 17-де, 17-жылғының растаможка көп шығады деді, мен айтып қояйыншы. Шығады, иә. Айтып қойды. Тез тез Иә, айт, оны несіне жасырасың, айта бер, тез айта бер. айту керек қой. Жоқ, жасырған емес, просто бір машинаны қарағаннан кейін мен клиентке енді ана жерде айту ыңғайсыз да, плюс минустарын айтып жатырмын да. Айтшы, айтшы. Енді удар қатты емес жалпы, болады енді, по любому боялған болады ғой, бірақ несі 17-ге көп төлейміз. Мысалы, 15 алсақ, 1 200 000 төлесек, мынаған бір 1 600 000-дай төлейміз, 300-400 мың артық төлейміз мынаған. Минустары сосын боялған жерлері бар. И бағасын енді біз жаңағы әбден түсіріп алып қалғаннан кейін бізге көп қымбаттау сияқты болып тұр да. Тағы қараймыз енді, тағы да. Мінекей, мына қатардың бәрі арзан Камрилар екен тұрған. Сыртқы келбеттері, міне, көріп тұрсыздар, бұлар әлі дұрыс жасалмаған болу керек. Мына басқа базар, қазір келіп тұрғанымыз күндегі базардан бөлек базар бұл. Қып қызыл Камри керек болса, міне, қазір бағасын айтсам, көресіздер, 6500 доллар сұрап тұр мына Камриге. 6500-ден жасалатын жерлері болу керек. Пробегін ештеңе жазбаған екен. Міне, жазып тұрған бағасы. Так, жылын да жазбаған. Келесі Камриді көрсетейін. Мына Камри, мінекей, сұр түсті. Так, пробегі 101 437 дейді миль. 101 мың 437 миль жүрген. Қазір бағасын айтатын болсам, бұл да арзан да. Арзан Камри бар ма деген сұраққа, мінекей, арзан Камрилер бар, бірақ жағдайларын қарап сөйлесу керек та бұларда. А, вин кодын көрсетейін, айтпақшы, мына қызыл Камридің вин кодын көрсетіп жіберейін, содан өздеріңіз бұның күйін көресіздер. Так, мінекей, вин код. Осы вин кодты скриндап қарай бересіздер. Так, енді мына келесі көрсеткен сұр Камридің вин кодын жақындатып көрсетейін. Так, мінекей, вин код. Жаңа 7200 деген Камридікі бұл. Одан кейін де басқа мына жерде бар, мінекей, қара түсті Камри. Так, бұның бағасы 7500 доллар деп тұр. Так, 7500 доллардың Камриі 90 мың жүрілген екен. 90 мың миль. Жылын жазбаған, жылдарын жазбаған. Оның бәрін, нақты ақпараттарды VIN кодтан қараймыз. Міне, VIN код. Скриндап алып, асықпай қарап, үйде отырғанда қарауға болады ғой. Қазір мен мына жерде оның бәрін қарап, әрқайсысына тоқталатын болсам, көп уақыт кетеді да. Сондықтан тез тез көрсетіп шығуға. Мына Камриде 7200 деп тұр. Мына жерде мындай мындай царапиндар бар, міне, көріп тұрсыздар. Содан басқа жерлерін VIN код қой, енді VIN кодтан қараймыз. Бұның бағасы, бұл да 7200, 165 мың жүрілген деп тұр, миль ғой яғни айтқанда. VIN кодын көреміз. VIN коды, так, мінекей, VIN коды. Осыны қарап біле беріңіздер. Ақ түсті керек болса, міне, ақ түске қарата барайыншы. Мынаған тоқтамай ақ қояйын, өтіп кетейік. Бұл 7700 деп тұр, 2012 жылғы екен, 160 мың миль дейді. 160 мың мильді өздеріңіз көбейте беріңіздер, бір алтыға көбейтесіздер, сонда километр шығады. Бұның есігі бәрі жабық. Бұл базарда ешкім жоқ, асықпай қарауға болады. Менен басқа адам жоқ бұл жерде, охранник бар мына жерде. Так, бұның VIN коды мінекей. Өйстіп асықпай қараңыздар, иә. Бірталай нелерді көрсеттім ғой, Камриларды. Хайландер ақ түсті. Бұның енді уже білініп тұр да, капоты менен мына крылосының түстері басқа болып, алыстан қарағанда көзге білініп тұр. Мына бүгінгі күн ауа райы сондай, жақсы көрсетеді. 10 500 деп тұр, 130 мың миль жүрілген. VIN кодын қазір қараңыздар. Так, мына жерде VIN коды. Ойбай, VIN коды көрінбейді екен. Көріне ала ма сіздерге? Мінекей, барынша апаны қылып түсіріп жатырмын, ал көрінше осыны салып қараңыздар.